Дизайнер Айнұр Тұрсбек шоу-бизнес өкілдері мен көпшілікке өзінің Бата атты жаңа топтамасын ұсынды. Дизайнер бұл жолы киім үлгілерін театрландырылған қойылымдарға арнайы дайындап, ерекшелігін тағы бір байқатты. Ең бастысы, қуанышыма ортақтасып келген жақындарыма алғысым шексіз, дейді Айнұр Тұрсбек. Вы знаете, для нас сегодня... Білесіздер ме, біз үшін бүгін ерекше қуанышты күн. Біз бүгін Бата атты жаңа топтамамызды қуана көпшілікке ұсынып отырмыз. Қуанышқа орай бүгінде сәнге деген сұраныс артқан. Оны біреулер сән көрсетілімі арқылы жеткізсе, біз театр қойылымы арқылы да байқап көріп жатырмыз. Шығармашылықта бәрін көру керек, ең бастысы бәрі шабытқа байланысты. Жаңа топтаманың үлгілерін театрланған қойылымдар арқылы көрсетіп, көпшіліктің көңілінен шыға білді. Бұл жолғы тағы бір ерекшелік, дизайнер артқы фонда ескі фотосуреттерді де қолдануға тырысыпты. Ең бастысы жаңа топтаманы жаңа үлгімен көрсеттік, дейді режиссер. Для нас, конечно, это очень экстремальный опыт, потому что... Әрине, біз үшін бұл эксперималды тәжірибе болды десем артық айтқандық емес. Өйткені театр мен сән біздің ұғымымызда әлі де екі бөлек әлем, екі бөлек әңгіме. Біз бәрін өзіміздің ұлттық дәстүрлерімізден алып, заманауи бағытқа үйлестіріп, фэшн қостық. Мен өте қуаныштымын. Өйткені біздің еңбек зеріктірмейтін тақырыпқа сай өте сәтті шықты деп ойлаймын. Дизайн бұл ерекше еңбекпен айрықша көңіл аударуды талап ететін дүние. Себебі бүгінде қазақстандық дизайнерлердің еңбегі сапасыз әрі қолжетімсіз деген пікір қалыптасқан. Алайда әнші Лидо бұл пікірді жоққа шығарады. Әншінің айтуынша бүгінде қазақстандық дизайнерлерге деген сұраныс артып келеді екен. Я считаю, что казахстанских дизайнеров... Менің ойымша қазір қазақстандық дизайнерлер өсіп келе жатыр. Иә, соған орай қазақстандық дизайнерлердің заттары да өтеді. Көпшілік сатып алады. Олар шынымен талап етіп сұрап жатады. Мен адамдардың отандық дизайнерлердің тауарларын қайталайтынын, сұрап жатқанын көріп қуанамын. Яғни бүгінде Қазақстанда жасалған деген бренд қалыптасып та үлгерді. Біз өнер адамдары да пайдалануға тырысамыз. Естеріңізге сала кетейік, дизайнер Айнұр Тұрсбек көктемде Қаһарман атты жаңа топтамасын ұсынған болатын. Енді міне күзде Бата атты топтаманы ұсынып, тағы бір креатив идеясын жүзеге асырып үлгерді. Еңбекқор маманға толағай табыстар мен сарқылмас шабыт тілейміз.